Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нөрбек Жәлел. Президент лауазымына кірісуіне орай Қасым Жомарт Тоқаевтың атына жеделхаттар мен құттықтаулар келіп түсуде. Атап айтқанда, Швейцария конфедерациясының президенті Ули Маурер өзінің құттықтауында елдеріміз арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға ниеттекенін атап өткен. Ал Оман Султаны Кабус бен Саид достық байланыстарды дамытуға мүдделі екенін жеткізген. Сондай-ақ Оман Султандығы министрлер кеңсесі премьер-министрінің орынбасары Оман Фахт Әл Саид та өз құттықтау хатын жолдады. Әзербайжан Республикасының президенті Ильхам Алиев мемлекетаралық қатынастарды одан әрі дамытуға сенім білдірді. Польша Республикасының президенті Анджей Дуда өз елдеріміз арасындағы жақындық пен жемісті ынтымақтастықты атап өтіп, Қазақстан халқына бақ береке тілеген. Ресей Федерациясы үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведев болса, Қасым Жомарт Тоқаевтың ауқымды міндеттерді табысты шешетін мол тәжірибесі бар екенін атап өтті. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты үйлестірушісі Норимаса Шимамура, Біріккен ұлттар ұйымының сауда және даму жөніндегі конференциясының бас хатшысы Мухиса Китуи, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблеясының президенті Георги Церетели және осы ұйымның парламенттік ассамблеясының бас хатшысы Роберто Мантелла да өз құттықтауларын жолдады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жоғары сот кеңесінің төрағасын қабылдады. Талғат Донақов жоғары сот кеңесі жұмысының нәтижелері, соның ішінде судьяларды іріктеу жүйесін жаңғырту жөніндегі шаралар туралы баяндады. Соңында мемлекет басшысы жауапты тұлғаға бірқатар нақты тапсырма жүктеді. Мемлекет басшысы Бореалис компаниясы басқармасының төрағасы Альфред Штернді қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев аталған компаниямен ынтымақтастық жасаудың маңыздылығын атап өтіп, Қазақстанда ірі жобаларды жүзеге асырудың мәні зор екенін айтты. Кейін Қазақстан президентіне Бореалис компаниясының еліміздегі негізгі жобаларымен олардың жүзеге асырылу перспективалары жөнінде баяндалды. Альфред Штерн өзара ықпалдастықтың жоғары деңгейін атап өтіп, Қазақстанда жұмыс істеуге мүмкіндік берген үшін мемлекет басшысына алғыс білдірді. Осыған дейін біздің елдің үкімет басшысымен жолыққаныңызды білем. Премьер-министр сол кездесудің қорытындысын баяндады. Десе де мен өзара ықпалдастығымызға қатысты күн тәртібіндегі өзекті мәселе жөнінде, әсіресе алдағы уақытта жүзеге асырылатын Атырау облысындағы газ және химия кешенінің құрылысы туралы сізбен пікір алмасқым келеді. Бұл жоспар сәтті жүзеге асады деген ойдамын. Қазақстанда жұмыс істеу біз үшін үлкен мәртебе. Бірлесіп жүзеге асыратын ірі жобаларымыз бар. Тығыз қарым-қатынас орнатқандарыңыз үшін сіздерге алғыс айтқым келеді. Жобаларды жүзеге асыруға жұмылдырылған мамандардың кәсібилігін жоғары бағалаймыз. Қазақстанда жұмыс істеуге мүмкіндік беріп, қолдау көрсеткеніңіз үшін сізге тағы да алғыс білдіремін. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Араб Әмірліктері Федералды ұлттық кеңесінің төрайымы Амаль Аль-Кубейсімен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында Біріккен Араб Әмірліктері Федералды ұлттық кеңесінің төрайымы Қасым Жомарт Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенті лауазымына кірісуімен құттықтап, жоғары мемлекеттік қызметіне табыс тіледі. Мемлекет басшысы өз кезегінде Амаль Аль-Кубейсіге құттықтаған үшін ризашылық айтып, Қазақстан мен әмірліктер арасындағы достық қатынастар екі ел игілігі жолында одан әрі нығая түсетініне сенім білдірді. Телефон арқылы сөйлесуге Біріккен Араб Әмірліктері жағы бастамашы болды. Солтүстік Қазақстанда тасқын судан төнер қауіп жіті бақылауда. Өйткені екінші күн қатарынан Ақмола облысындағы Селеті су қоймасынан секундына 574 текше метр су жіберіліп жатыр. Бұл жылдағы нормадан көбірек. Салдарынан су Құлкөл, Қаратал және Береке ауылдарына жақындап қалды. Ал құтқарушылар болса, азаматтарды тікұшақпен қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Руслан Кәкімов Құлкөл елді мекенінде 10 жылдан астам уақыт тұрады. Баспанасы ауыл шетінде орналасқан. Биылғы тасқын судан қауіп күшейді дейді азамат. Сондықтан мамандар бөгетті 3 метрге дейін биіктетіп жатыр. Кеше түнден басталды мы осы жұмыс, сағат 11-ден басталды. Рахмет жігіттер істеп жатыр. Түнімен істеп жатыр, навоз искап жатыр. Жігіт әлі ұйықтаған жоқ. Бәрін бір шайын беріп алды да, содан әлі жұмыс істеп жатыр. Ақмола облысындағы Сілеті су қоймасынан екі күн қатарынан секундына 574 текше метр су жіберілуде. Бұл жылдағы нормадан көп.
Селитинское водохранилище на сегодняшний день. Қазір сілеті қоймасы секундына 463 текше метр су қабылдап жатыр. Әбден толды. Сондықтан солтүстікте осындай жағдай орын алды. Мәселен, тек өткен тәулікте 49 миллион текше метр су жіберілді. Қазір топан су Қулыкөл ауылындағы үйлерге жақындады. Апаттың алдын алу үшін мұнда қосымша техникаларда жеткізілді. Қулыкөл мен Қаратал арасындағы қатынас қазір тіптен қиындап кетті. Екі елді байланыстыратын күре жолдың үстінімен су ағып жатыр. Жалпы ұзындығы 800 метрден астам. Ал қайықпен қатынау тіптен қиын дейді мамандар. Қазір екі ауыл арасындағы байланыс түбегейлі үзілді. Сондықтан құтқарушылар Қаратал ауылының тұрғындарын тікұшақпен қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Ер азаматтар жолдастарымыз қалды, ер азаматтар қалды. Қараталдан ешқайда біз судың ортасында қалдық, ешқайда шыға алмаймыз. Арнайы құрылған жедел штаб өкілдері жағдайды әуеден бақылауда. Тиісті шаралар уақытылы қабылдануда. Эвакуациялық пунктке бүгінгі күнге дейін 50-ден астам адам жайғастырылды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Ал Павлодар облысында көктемгі су Ақтоғай ауданынан Шолақсор ауылына апаратын жолдың үстімен өтті. Селеті су қоймасынан жіберілген қарғын су 200 метрдей жерге жайылған. Алайда қиыршық тас тіселген жол бұзылмаған, көлік қатынасына да шектеу қойылған жоқ. Соған қарамастан жауапты мекеме жағдайды бақылауда ұстап отыр. Су басу мүмкін аумаққа төтенше жағдайлар департаментінің 32 қызметкері, 9 техника, 3 жүзу құралы мен 2 мотопомпа жұмылдырылған. Алдын ала дайындалған 1000 инертті материалдың 500 қапшығы жол жиегіне қойылды. Судың деңгейі көтерілгенде Шолақсор ауылына ешқандай зиян келтірген жоқ. Далалық жермен су ағып, кешкісін сағат 7-ден кете Шолақсор ауылына кіретін жолды, дала жолын үстінен өткен болатын. Ешқандай жолдың жаңағы өзінің деңгейі, жаңағы топырағы ешқандай бұзылған жоқ. Өңірлерге ағын судан қауіп жоқ. Аймақтардағы жағдай тұрақты. Ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин осылай деп мәлімдеді. Қазір солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды облыстарында еріген қар мен ағын судан төнген қауіптің алдын алу, оны сорғызу жұмыстары жүргізілуде. Шығыстағы жағдайды бақылауда, ал Ақмола облысы Атбасар ауданындағы су қоймасының деңгейі негізгі межеден 2 метр төмен. Алайда мамандардың айтуынша алаңдауға негіз жоқ. Су қоймалары мен деңгейі күнделікті бақылауда. Айта кетейік, қауіппен күресу үшін ішкі істер департаментінен 12 мың адам және 3 мыңдай техника жұмылдырылған. Өткен аптаға және демалыс күндеріне шолу жасасақ, Түркістан, Жамбыл облыстарынан Қарағанды, Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарына қосымша жасақ жіберілген. Сондай-ақ кеше ғана Ақмола облысы Кенесары ауданы аймағында платинаны шайып кеткені белгілі. Дамбыдан өткен су қазір Балықты көлге және Ивановская қоймасына ағып жатыр. Көкшетау тұрғындарына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Солтүстік Қазақстан облысындағы селекті су қоймасы бақылауда. Күн жылынып, қар аралас жаңбыр жауғандықтан қоймаға секундына 800 мың текше метрге дейін су аққан. Қазір ондағы екі елді мекен тұрғындарымен дайындық жұмыстары жүргізілуде. Эвакуациялық пункт құрылды. Қызылорда облысының Қазалы ауданындағы Сырдария өзенінің үстінен салынып жатқан көпір құрылысына жергілікті тұрғындар алаңдаулы. Оған себеп, көктем шыға дарияда су көтеріліп, жаңа өткелдің тіреуіштері қозғалғаны байқалған. Талай жылдан бері қалқымалы көпірден қорқып өтіп жүрген арғы беттегі ағайынның көптен күткен мәселесі қашан шешіледі? Өзекті сауалға жауап іздеген Нұрлан Жақыпбеков тақырыпты тарқатсын. Қазалы ауданының тұсында өзеннің арғы бетіндегі 13 елді мекенмен байланыстыратын екі өткел бар. Оның екеуі де қалқымалы көпір. Қыста мұз үстімен өтетін тұрғындар күн жылып мұз еріген шақта қауіп күшейе түсетінін айтады. Енді біз неяқта Шалғай ауылда тұрамыз ғой. Қожабақы, Бөзгел, Кәукей деген. Сол ауылдарға қатынау қиын болып тұр. Өзіміздің Сырдарияда неяқта қаланың қасында көпір бар еді. Ол да кеше суға батып кетті. Күзде, көктемде бізде қиын жағдай. Міне кеше үш күннен бері бізде жол жоқ, кешегі жауынға байланысты жол жоқ. Мынадан көшіріп мына жаққа келудің өзі үлкен жұмыс болды да. Сонымен бүгін осы тұрғанда біз машинамызды тастап кеткенбіз.
Соған келадырмыз әдейі, машинамыз алып кетігі келадырмыз. Дарияның арғы бетіндегі 20 мың тұрғынның негізгі қатынаш жолы осы, алайда бұл қалқымалы көпір 10 тоннадан артық жүкті көтермейді екен. Сондықтан ауыр жүк көліктері 150 шақырым жерді айналып өтуге мәжбір. Осы ретте ауыл тұрғындары жаңа көпірдің құрылысына үлкен үмітпен қарап отыр. Дегенмен жақын күндері көпір құрылысынан ақау шықты дегенді естіген қазалықтар көптен күткен өткел сақалды құрылысқа айналып кетеме деп алаңдайды. Сырдарияның суы көтерілген тұста көпір тіреуіштерінің қозғалғанын мамандар да растап отыр. Конструкция қозғалғанмен су көтеріліп кетті, сол су көтерілгеннен себепті көктемгі жаңа тосын сейілден біздің астын бұзып, бәрін қайтан жинап, бәрі өзінің уақытымен келе жатыр. Бірақ бұл негізгі көпірдің конструкциялық жаңа тірегіне ешқандай зияны жоқ. Ол жаңағы айтып отқандай апалубкілер құрылған уақытта сол апалубкілердің тіреуіштерінің астының бос болуына байланысты тайқылған жұмыстар болған. Оларға проектный институттан арнайы сызба жұмыстарын алғызып, соған сәйкес бекітіліп, қазір сол апалубка жұмыстары жүріп жатыр. Екінші рет ондай жаңа кедергілер болмайды деп ойлаймыз. Құны 2 миллиард 680 миллион теңге болатын көпірдің ұзындығы 220, ені 12 метрден асады. Мамандар толықтай монолиттен құйылатын көпірді биыл қыркүйек айында пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Ал тұрғындар көпірдің ең бастысы сапалы салынғанын қалайды. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Атырау облысында өткен аптада балықтың жаппай қырылуының тағы бір жаңа дерегі тіркелді. Естеріңізде болса, өткен жылдың 90 айында су жәндіктері Орал өзенінде көптеп жойылған еді. Бұл жолы Атырау мен Ақтөбе облысының шекарасындағы Ойыл өзеніне балықтың өлекселері қалқып шықты. Алдын ала болжам бойынша кем дегенде 5 тонна балық өлген. Оқиға орнына Атырау облысы мемлекеттік ұйымдарының мамандары, энергетика және ауыл шаруашылығы министрлігінің аймақтық бөлімшелерінен өкілдер барды. Бүгінгі күні судан сынамалар, өлген балықтар зерттеуге жіберілді. Балықтың жаппай қырылуына судағы оттегінің жетіспеушілігі себеп болуы мүмкін деген болжамдар жасалып отыр. Бірақ комиссия құрамына енген Атырау облыстық орман және жануарлар дүниесі аймақтық инспекциясының мамандары қандай да бір түсініктеме беруден бас тартты. Айта кету керек, өткен жылдың соңында, яғни 90 айында Орал өзеніндегі балықтардың қырылу себебі де осы күнге дейін жарияланған жоқ. Павлодарда 59 жастағы балықшы Ертіс өзеніне батып кете жаздады. Құтқарушылардың жедел әрекетінің арқасында ер азамат аман қалды. Қала тұрғыны қауіпсіздік ережелерін елемей балық аулаған, мамандардың ескертуіне де құлақ аспаған. Бүгінде Ертістің кей жерлерінде мұз тым жұқа, оқиға орнына дереу жеткен құтқарушылар мен тәртіп сақшылары жедел әрекет етті. Айта кетейік, бүгінгі таңда Ертіс өзеніндегі өткелдердің барлығы жабылған, себебі мұз еріп жатыр. Сонымен қатар балық аулауға және мұзда серуен құруға қатаң тыйым салынған. Құтқарушылар ер азаматты өзеннен шығарып, алғашқы медициналық көмекті көрсетті. Қазіргі жағдайы тұрақты, оған салқын тиген. Енді қалалық номері бірінші ауруханада ем қабылдайтын болады. Алматыда жол-көлік оқиғасынан бір адам қаза тауып, жетеуі зардап шекті. Қайғылы оқиға Алғабас ықшам ауданында болған. Алдын ала болжам бойынша Volkswagen минивэн көлігі проектер ұйымы көшесімен батыс бағытта кетіп бара жатқан. Белгісіз себептермен жүргізуші тізгінге ие бола алмай жолдан шығып аударылып кеткен. Оқиға салдарынан тізгінші қаза тапты. Ауруханаға түскен 2 ересек адам мен 4 баланың жарақаты таңылып үйлеріне қайтарылған. Ал оқыс оқиғадан бас ми шайқалған тағы бір бүлдіршін әзірге дәрігерлердің бақылауында. Аталған оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Бір бала, 9 жасар бала, бас миының жабық жарақаты, бас миының соғылуы, бетінде жарасы бар. Сол балаға жаралар өнделіп, ауруханаға жатқызылды. Қазіргі таңда баланың жағдайы ауыр, бір қалыпты, керекті емін бәрін қабылдап жатыр. Елордада қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы қатаң бақылауға алынды. Бұл 6 күн бұрын Қабанбай Батыр мен Ұлы Дала көшелердің қиылысында болған ірі жол апатынан кейін қолға алынып отыр. Енді қала ішінде қатынайтын автобустарға қатысты жаңа тәртіп енгізілмек. Қазір
ескі ережелер қайта қаралып, зерделеу жұмыстары жүріп жатыр. Естеріңізде болса, қайғылы оқиға кезінде 27 адам зардап шегіп, 2 адам қаза тапқан болатын. Тасымалдаушы тарап барлық талап сақталғандығын айтады. Қазір нақты оқиғаның неден болғаны белгісіз күйінде қалып отыр. Тергеп тексеру шаралары жалғасуда. Барлық кесте қайта қаралады. Бұрын автобустар техникалық байқаудан жылына 2 рет, ал жүргізушілер медициналық тексеруден 1 рет өткізіліп келсе, енді бұл тәртіп түбегейлі өзгереді. Тіпті жаңа бағдарлама енгізу жағы қарастырылып жатыр. Алматыда тағы да көліктің айнасын ұрлау дерегі тіркелді. Дәлірек айтқанда, олимпиада чемпионы Дмитрий Баландиннің темір тұлпарының айнасын ұрлар шешіп алып кетті. Оқиға Құрманғазы мен Байсейітова көшелерінің қиылысындағы дәмханада спортшы достармен түскі ас ішіп отырған сәтте болды. Дмитрий Баландин бірден полицияға хабарлаған. Жедел іздестіру нәтижесінде қала тұрғын ұсталды. 1986 жылы туған күдікті ұрлығын мойындаған. Айта кетейік, өткен жарты жылда көлік айнасын ұрлаған 83 адам және оны сатып алушы 16 адам анықталып, қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Нәтижесінде 51 көлік айнасы тәркіленіпті. Мұндай қылмыс түрі көбінесе Алмалы, Медеу және Алатау аудандарында жиі тіркеледі. Ол 86 жылы туылған Әуес ауданының тұрғыны болып шықты. Бұрын соңды осындай тәріздес қылмыстар жасаған үшін мүліктік қылмыстарды үш рет қылмыстық жауапкершілікке тартылып сотталған азамат. Оның заңсыз әрекеттері бейне камераға түсіп қалған. Оны ашып айтайық, осы қылмысты ашуға бізге бейне камералардың көмегі, бірден бір көмегі септігін тигізді. Қытайдың оңтүстік батысы Сычуан елді мекеніндегі 3 күнге жалғасқан орман өртінен 30 адам ажал құшты. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының өрт сөндіру басқармасы мәлімдеді. Қызыл жалын сенбі күні Ялуньцзян ауылының маңында тұтанған. Оны ауыздықтауға бастапқыда 689 адам тартылған. Бүгінде қызыл жалынмен алысқан 30 адамның қаза тапқаны анықталды. Айта кетейік, құрбан болғандар өрт сөндірмекші болған еріктілер мен әлде кәсіби өрт сөндірушілер ме белгісіз. Непалдың оңтүстігі Бара мен Парса өңірінде тұрған қатты дауылдан 29 адам көз жұмды. Тағы 600 жергілікті тұрғын түрлі деңгейде жарақат алған. Елдің премьер-министрі Кхадга Прасад Шарма Оли апат болған аймақ қаттанды. Мамандар дауылдан келген шығын салдарын есептеп жатыр. Алдын ала мәліметтер бойынша ойран салған табиғи апаттан тұрғын үйлер қирап, электр сымдары зақымданған. Жауын араласқан желден талдар құлап, жолдарды жауып қалған. Бүгінде өңірде құтқару жұмыстары басталып кетті. Тунисте араб мемлекеттері лигасына мүше елдер АКШ президенті Дональд Трамптың Голан жоталарына қатысты шешімін қатаң сынға алды. Ал жуырда Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінде Еуроодаққа мүше бірқатар елдерде даулы аймақ Израиль жер емес екенін және оны күш қолданысымен аннексиялаудың халықаралық заңдарға қарама қайшы екенін мәлімдеді. Естеріңізге салайық, Ақ үй басшысы 25 наурыз күні Голан жоталарын Израиль аумағына тиесілі екенін мойындайтын құжатқа қол қойған болатын. Әуелде Сирияға тиесілі болып келген жерді Израиль 1967 жылы 6 күндік соғыста басып алған. Бүгінде жанжал туғызған шындардың бас бөлігі Израиль әскерімен, ал шығысы Сирия әскерімен күзетіліп жатыр. Қытайдың оңтүстігіндегі Хайнань провинциясы биылдан бастап жанармай жақпайтын көліктерге біртіндеп көшеді. Туристік аралдың басшылығы кәсіпкерлер мен шенеуніктерді осыған шақырып отыр. Провинциядағы мемлекеттік мекемелердің барлығы 2028 жылға қарай көліктің экологиялық таза түріне отыруға міндетті. Бұл талап тек арнайы қызметтердің техникасына ғана қойылмайды. Хайнань провинциясында 1 наурыздан бастап ауаның ластануын шектейтін арнайы ереже күшіне енді. Құжатқа сәйкес жанармай жағатын көліктерді сатуға біртіндеп тыйым салынады. Осылайша туристік арал бұл тәжірибені Қытайда бірінші болып қолға алды. Провинция әкімшілігі бастаманы әуелі өз мекемелерінде, кейіннен қоғамның барлық салаларына жүзеге асырады. Билік сонымен бірге көшені ескі көліктерден тазартуды жоспарлап отыр.
2030 жылға қарай жанармай пайдалануға тыйым салу деген мәселе біраз қызу пікірталас тудырды. Біз Хайнань провинциясының да, Бейжіннің де бұл саладағы бастамаларын қолдаймыз. Қазір мемлекет көліктің экологиялық таза түрлерін өндіріп жатыр. Жанармайдан шығатын түтін ауаны ғана емес, суды, топырақты және мұхитты ластайды. 2020 жылға қарай Хайнандағы экологиялық көліктердің үлесі 10, ал 25-ке қарай 70%-ке жетуі тиіс. Қазір мұнда 37 мың электромобиль бар. Биоэтанол мен метан жағатын техниканың үлесі 3%-ке жуық. Оның қатарына энергияның баламалы түрлерін пайдаланатын 22800 көлік кіреді. Бүгінде туристік арал электромобильдерді қуаттайтын 4,5 мың арнайы станса салып қойған. Қытай 1,4 миллиард халқы бар қарқынды дамып келе жатқан ел. Сондықтан энергияға сұраныс жоғары. Біздің көмірімізде мұнайымызда жетет. Қазір энергетикадағы көмірдің үлесі әлі де 60%-дан асады. Бізге оны барынша азайту керек. Сондықтан мемлекет қоршаған ортаны қорғауға бар күшін салып жатыр. Ауаның ластануын болдырмайтын жаңа ережеде атқарылатын істер мен талаптардың бәрі жазылған. Жергілікті органдар көліктер мен кемелердің қоршаған ортаға тигізетін зиянын барынша азайтуы тиіс. Бензинді көліктерді сатуға біртіндеп тыйым салынады. Сонымен бірге автотұрақтардың жанында электромобильдерді қуаттайтын стансалар қою қарастырылып отыр. Осылайша туристік арал 2035 жылға қарай әлемдегі ауасы ең таза жерлердің қатарына кірмекші. Жалпы Қытайда көліктің экологиялық таза түрінде деген сұраныс жылдан жылға артып келеді. Биыл ақпанда осында 52900 жаңа автомобиль сатылған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 53,6%-ке көп. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Бейжіңнен. Әлемдегі ең танымал сәулет туындысы Францияның басты символы Эйфель мұнарасына 130 жыл толды. Осыған орай ел астанасы Парижде түрлі мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылды. Мысалы, келген қонақтар мұнараның бірінші қабатында атақты архитектуралық туындының тарихымен танысты. Айта кетейік, нысан бүгінде Францияның символы ғана емес, жылына миллиондаған евро пайда әкелетін үлкен табыс көзіне айналды. Кезінде биіктігі 324 метр, ал салмағы 103 мың тонна болатын Эйфельдің салуына француз халқы қарсы болған еді. Құрылыс жұмыстары 26 ай жалғасты. Мамандар мұнараны тот баспау үшін әр 7 жыл сайын оны бояп отырады. Бүгіннен бастап еліміздегі 323 қызмет түріне онлайн бақылау касса машиналарын қолдану міндеттеледі. Олардың арасында жолаушы тасымалы, пошта, мүліктерді жалға беру сияқты қазір кеңінен тараған қызмет түрлері бар. Енді есеп айырысу кезінде аталған кәсіппен айналысатындар тұтынушыға міндетті түрде түбіртек беруі тиіс. Аталған бақылау құрылғысын пайдалану тәртібі салық кодексімен реттеледі. Құжатта көрсетілген міндеттер кезең-кезеңмен жүзеге асады. Мәселен, 1-ші шілдеден бастап 86, ал 1-ші қазаннан бастап 224 қызмет түрі онлайн бақылау касса машиналарын қолдануға өтеді. Егер чек бермесе, немесе бақылау касса машинасы қолданбаса, онда салық төлеуші әкімшілік жазаға тартылады. Бұл ретте 1-ші рет оған ескерту жасалады. Егер қайтадан қайталанса, айыппұл. Қанша көлемі? Айыппұл көлемі ол бизнес субъектісінің көлеміне байланысты. Ол 15 айлық есептік көрсеткіштен 50 айлық есептік көрсеткішке дейін. Сәуірдің бірінен бастап көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан балғындар балабақшада тегін тамақтанады. Павлодарда бұл мақсатта облыстық бюджеттен 29 миллион теңге бөлініп отыр. Бүгінгі таңда мектепке дейінгі мекемеге 18 мыңнан астам бала барады. Олардың 1160-ы жеңілдікке ие болды. Аталған тізім алдағы уақыттарда толыға түспек. Жеңілдікке қол жеткізу үшін ата-аналар арнайы анықтама келіп тапсырулары тиіс. Онда отбасының құрамы жан басына шаққанда кіріс көлемінің күнкөріс деңгейінен төмендігі көрсетілуі шарт. Құжатта арнайы комиссия қарайды. Мәселен, қаладағы нөмірі 27-ші балабақшаға 222 бала барады. Олардың арасынан жеңілдікке ие болған 9-ы енді тегін тамақтанады. Облыстық бюджеттен 129 миллион теңгеден аса қаражат бөлініп жатыр. Бұл есеп ең біріншіден қазіргі кезде барып жүрген балалар санынан анықталды. 510 бала аз қамтылған отбасылар қатарынан және де 650 бала
көп балалы отбасылардың балалары. Для некоторых семей это очень большая помощь. Бұл кейбір отбасыларға айтарлықтай көмек, өйткені бір үйден 2-3 баладан барады. Орташа есеппен алғанда бір балаға 10-12 мың теңгеден келеді. Енді 36 мың теңге үнемделетін болды. Көп балалы ата-аналар бұл күнді өте ұзақ күтті. Сондықтан ризашылықтарын білдіріп жатыр. Ақтөбеде алдағы бір ай ішінде 12 мың бүлдіршінге қызылшаға қарсы екпе жасалу тиіс. Елімізде бүгін екпенің көктемгі науқаны басталды. Вакцина 9 айлық нәрестелер мен дертті жұқтырған науқастарға ем жүргізген медицина қызметкерлеріне егіледі. Бұл іс-шаралар тұрғындар үшін тегін. Жыл басынан бері Ақтөбе облысында 51 адам қызылша ауруын жұқтырғанын айта кету керек. Оның 24-ті кәмелет жасына жетпеген балалар. Сондықтан дәрігерлер дерттің алдын алуға бағытталған шаралардан бас тартпауға шақырады. Дегенмен өңірде 2000-нан астам азамат вакцина салдыруға келіспеген. Қарсы емес, бірақ неше түрлі алдын ала аурулардың қорғанышы деп есептеймін. Жаңағы қызым 9 айлық, соған жаңағыдай қызылша ауруына екпе алуға келдім. Барлық екпені алдым, ешқандай қарсы не болған жоқ, бәрі жақсы өтті. Қостанай облысындағы Арқалық қаласы тұрғындарының саны жылдан жылға артып келеді. Бұл шағын шаһар тірлігінің түзеліп келе жатқандығының дәлелі. Биыл қаланың әлеуметтік жағдайын жақсартуға 2 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалмақ. Бұл қаражат жолдарды жөндеп, елді мекендерге ауызсу тартуға бөлініп отыр. Арқалық қаласының болашағына күмәнмен қарайтындар да жоқ емес. Оған себеп қаланың негізгі табыс көзі боксит қорының таусылуға тақағандығы. Білетіндердің айтуынша минералды шикізат әрі кетсе 10 шақты жылға жетеді. Қаланы жылыту үшін қымбат отын мазут жағатындығы да қазынаға ауыр салмақ салып тұр. Сол шығынды өтеу үшін мемлекет жыл сайын Арқалыққа миллиард теңгеге жуық дотация бөледі. Әрине қиындықтар бар. Десек те көз алдымызда болып жатқан игі өзгерістер қаламыздың болашағы зор екендігіне сенім ұялатады, дейді Арқалықтың байырғы тұрғыны Жәнібек Ғаппасұлы. Мысалы қалада сол уақытында қазақ тойсыз күн кешкен бе? Тойы болатын болса, тойды мектептердің спорт залдарында, үлкен жаңағындай бір мекемелердің ішінде өткізсе, бүгінгі таңда қаланың бір өзінің өз басында 10-ға жуық мейрамханалар бар. Арқалықты контрасты қала десе болады. Бір жағында өткен тоқырау жылдардың елесіндей мынандай есік терезе сөңірейіп қираған үйлер, ал бір жағында жарқын болашақтың белесіндей жаңадан тұрғызылған ғимараттар. Соңғы 3-4 жылдың ішінде арқалықта көп қабатты 10 шақты үй қайтадан қалпына келтірілген. Мынау 5 қабатты үй 20 жыл бойы қаңырап бос тұрған. Биыл мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ескі үй жаңа кейіпке енеді. Мұндағы 115 пәтер көпбалалы отбасыларға, медициналық қызметкерлерге, кезекте тұрғандарға бөлінеді. Өткен жылы Арқалықта заманауи медициналық орталық ашылғандығында айта кеткен жөн. Арқалық қаласынан бөлек 300 километр жатқан жағы Торғайдан да, Ақмола облысына жататын Державин сол жерінде келіп отқан кісілер бар, аз емес. Ол жерде жоқ мамандарға осы жерден табылған екен келіп отыр. Арқалық Шұбаркөл темір жол желісінің ашылуы, ет комбинаты сияқты өндіріс орындарының іске қосылуы, жаңа бизнес нысандарының пайда болуы қаланың дамуына оң септігін тигізгені анық. Арқалықтың бір өзінде ғана жиһаз жасайтын 5-6 цех бар екен. Ал әлеуметтік саланың әлеуетін көтеруге биыл да қомақты қаржы қаралып отыр. Биыл Арқалық қаласын абаттандыруға, жалпы Арқалық қаласының сәнін көркейтуге 2 миллиардқа жуық қаражат бөлінді бюджеттен. Оның басым бөлігі Дачный кенті мен Восточный ауылының су құбырларын жүйесін жөндеуге. Сондай-ақ Арқалық қаласының жолдарын жөндеуге биыл 527 миллионға жуық ақша бөлінді. Айта кетелік, Арқалықты дамытуға республикалық трансферт пен облыстық бюджеттен биыл 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлу жоспарланып отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Қостанайда кір тасын көтерушілер өзара мықтыны анықтады. Қазақстан чемпионаты жастар, жасөспірімдер, қыздар мен ардагерлер арасында өтті. Еліміздің 12 өңірінен 150-ге жуық қатысушы сынға түсті. Үш күнге созылған бәсекеде командалық бірінші орынды Қостанай облысы жеңіп алды. Үздік атлеттер ұлттық құрама қатарына іріктелді. Олар әуелі Еуропа мен Азия біріншілігінде өнер көрсетіп, одан кейін биыл Сербияда өтетін әлем чемпионатына дайындықты бастайды. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Эфирде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.